қызығушылығын арттырып жіберу керек. Балаға сенім арту керек. Бәсе, сен неге жылдам шығара жатырсың десең, сенің атың жылдамдық есі екен ғой деп ана балаға айтсам, бала одан ары деп томпаңдап. Баланы оқыту қиын емес негізі, өте жеңіл. Бағандап көбейту мен бағандап бөлуді көбейту жаттамаған балалар шығара алмайды. Қиын болады. Көбейтуді алдына қойып шығару керек болады. Балалар осындай есептерге шөлдеп тұр екен. Сәлеметсіздер ме, құрметті менің көрермендерім. Есімім Айнагүл Дәуіт. Сенің атың жылдамдық есі, математикадан тренажер кітаптарының авторымын. Бұған дейінгі көрсетілімді егер көрген болсаңыздар, ол жерде мен балаларда көп жағдайда қалып қоятын пробелдар туралы айтқанмын, иә, 100-ге дейінгі ойша қосу, азайтуға аса қатты сақ болыңыздар деп. Енді балаларда тағы да бір көп қалып қоятын бір тақырып көбейту жаттайық. Мысалда қызық, мысалы көбейту дегенді балалар жаттамай жүре береді. Ата-аналар жаттата алмай жүре береді. Сөйтіп орта буынға кетіп жатады екен. 7-ші сыныптың 8-ші сыныптың балаларында да кездесіп жатады көбейту жатталмай. Енді көбейтуді жаттау үшін қазір алып қарасақ, нарықта өте көп техникалар шығарып жатады. Былай жатсасаңдар күшті, ойын түрінде де шығарып жатады. Өте көп техникалар көрсетеді. Бірақ жалпы біз мысалы үй жағдайында қалай көбейтуді жаттатуымыз керек, мектеп жағдайында жалпы қалай көбейтуді балаларға жеңіл, қарапайым жаттату керек. Мен жалпы қалай балаларға жаттатқызамын, сол туралы айтайын. Былай ғой, негізі жаттату үшін үлкендер бір әдіс тәсілдерді білуіміз керек, иә. Бірақ біз нарықтағы неше түрлі әдіс тәсілдерді өзіміз қабылдай алмай тұрамыз. Өзіміз қабылдауға бейім емеспіз жаңа нәрсені, иә. Сөйтіп тұрғанда біз қалай ол балаларға қабылдатамыз? Ең қарапайым нәрсе көзге көрсету. Болды, көзге көрсету. Ол көз көре берген нәрсені ол ми жаттап алады ғой. Ал енді қалай көзге көрсетеміз? Көбейту 2-ші сыныптың қаңтар айында басталады да, 3-ші сыныптың қаңтар айына дейін жаттауға 1 жыл уақыт беріледі. Енді не істейміз ол аралықта біз? Кәдімгідей бізде математиканың жасыл дәптер бар ғой, артында көбейту кестесі бар, жасыл дәптер бар, иә. Не үшін жасыл дәптерді шығара береді, артына көбейту кестесін қойып шығара береміз, иә. Дап-дайын көбейту кестесі тұр. Енді мен мына сенің атың жылдамдық есі деген 2-ші сыныптың өзінің бүкіл тақырыптары бар осы кітапта. Ортасына көбейту кестесін жаттауға енгізіп қойдым. Ал мен бұған 5-ке дейінгі көбейтулерді енгіздім. Өйткені қаңтар айынан мамырдың соңына дейін 2-ші сыныптар 5-ке дейінгі көбейту бөлуді үйренеді. Балалар 2-ші сыныпта кішкентай ғой. Кішкентай балалар ғой, бала деген. Балаға барлық нәрсе жаңалық. Мысалы, балаға 2-ге 3-ті көбейтіп, одан кейін 3-ке 2-ні көбейтіп кетсең, уже ана жерде бала шатасып қалады. Сондықтан мен мысалы мына көбейтуіме 2-ні бірінші қойып қойдым. 2 деп бірінші 2-ні қойып қоямын. Сөйтіп 120 есеп бала шығарады, көзге көрсетеміз, қолмен жазамыз, көбейту кестесін алдыға қойып қоямын. Одан кейін бала көреді, жазады. Мен балаларға айтамын. Көріңдер. Көп ата-аналар қарамай айт деп айтып жатады. Оны байқаған болсаңыз, мүмкін өзіңіз де сөйтетін шығар. Қарамай айт. Мен айтамын, қара. Деймін да, 2-ге қайта қара. Қараған алдына қол жетімді жерге қойып қоямын. Сосын балаға айтамын. Біз ана ми деген бізге миды шаршатпауымыз керек. Ана миға қайта көріп беруіміз керек. Сен көз көріп береді, қол саған жазып береді. Және мына мойынмен баста жұмыс жасап жатыр. Көрдіңіз бе? Қарайды, былай жазады ғой, иә. Сол кезде айтамын, біраз деген қарайсың, 30 есеп шығарасын, 60 есеп шығарасын. Одан кейін ана уже сен қарамай бастайсың. Біреуін қараса, біреуін қарамай жазып бастайды. Ми ақырындап жаттап бастайды. Сосын мен балаларды күлдіру үшін айтып қоямын. Ана мойының бүйтіп қарайды,
жазады, қарайды, жазайды, ашуланып кетеді ғой. Ашуланған кезде ана миға айтады: ей, болсаңшы сен тез жаттап алсай, менің мойным ауырып кетті деп ұрсады. Сол кезде ми ұялғаннан жаттап алады деп ана балаларды күлдіріп қоямын. Маған керегі мына 120 есепті еркелетіп отырып балаларға шығартып алу. Енді қызық, мына жерге мен екіні бірінші деп екіні қойып кеттім ғой. Мына екінші бетті ашқан кезде мен екіні бірінші қоймаймын, екіні екінші қылдырып қойып қоямын. Мына жаққа 3, 5, 4, 7 деп сандар ауысып кете береді, мына жағында 2 тұрады. Сол кезде апай мен мынаны білмеймін дейді балалар. Сосын мен айтамын: көрдің бе, мына жерде екінші бірінші тұрды 2, а мына жақта ол екінші болып тұр. Көрдің бе, түк те қиын жоқ. Мына көбейтуге қара ғой. Кәне 2 3пен дос болса неше, 2 5пен дос болса неше, 2 4пен дос болса неше деп осылай өздерінің тілдерінде сөйлеп жіберсем, деді да, ана қорқынышы бірден сейіліп кетеді. Ол анаған қарап шығарып отырып ми жаттап алады. Болды. Мына жерде 120 есеп, сонымен 240 есеп кетті ма? Одан кейін аламын да мына жаққа тек бөлу беріп қоямын. Тағы да балалар шошып кетеді: апай мен мынаны білмеймін, мына жерде 2 нүкте тұр дейді. Сосын жарайды, кеттік деймін да, ана көбейтуге қарамын да. Енді қарам, бағана 12, мына жерде 12 бөлу 2 деп тұр ғой. Сол кезде айтамын: 12 болу үшін 2 кіммен дос болды? Кәне мына жерден тауып алшы деп көрсетемін да, тауып алады. А 14 болу үшін 2 кіммен дос болды? Тауып алады. 16 болу үшін 2 кіммен дос болып еді? Тауып алады. Көрдіңіз бе? Балаға сәл уақыт беру керек, мұрсат беру керек. Баланы еш асықтырмаңыздар, баланың қасында тұрып алып: мына жерде жаңа шығардың ғой, енді мына жерде неге бүйте салмайсың деп деген сияқты. Бала сіздер сияқты жылдам ойлана алмайды. Бала өзінің қарқынында, өзінің темпында басында баяу бастайды. Одан кейін жылдамдықтар арта бастайды. Все, апай мен түсіндім дейді, былай мәз болады мынаны осылай шығарып шыққанына. Міне, уже біз 3 этаптан өтіп кеттік па? Одан кейін мына жағына барамын да, көбейту, бөлу деп 2-нің көбейту кестесін араластырып беремін. Сол кезде түсінеді, сәл бұрсават етеді, бірақ түсіне қалады. Еще мен түсіндіріп жіберемін: мына жерде сен жаңа көбейтуді шығарып үйреніп алдың, бөлуді шығарып үйреніп алдың, сен мына кітапты жеңіп бара жатырсың. Мына кітап айтып жатыр: Сұлтан нечестно мені жеңіп жатыр. Енді мен Сұлтанға одан да қиынын берейін. Көбейту, бөлу деп араластырып берейін, көрейін, ол жеңе ма, әлде мен жеңем екен деп айтып жатыр мына кітап саған деп ана балаға солай айтам ғой. Мәз, ана бала күліп, сосын айтады: мен жеңемін деп. Сосын кейін мынаны шығарып береді. Сосын мен: все, көрдің ба, сен жеңдің, мына кітапты сен жеңіп кеттің. Сенің атың жылдамдық иесі екен. Біраздан кейін жылдамдық арта бастады ғой балалардың. Сол кезде мен айтамын: бәсе, сен неге жылдам шығара жатырсың десең, сенің атың жылдамдық иесі екен ғой деп ана балаға айтсам, бала одан ары бүйтіп томпаңдап өте бір күшті эмоциямен шығарады. Сондықтан балаға ұрыспаймыз, баланы асықтырмаймыз. Өстіп сіздер мына көбейту кестесін қарап отырып шығарып үйреніп аласыздар. Мынаның 5-ке дейінгі көбейтуді кім бітіреді деп мен балаларға айтамын. Кім бірінші аяқтайды 5-ке дейінгі көбейтуді, бөлуді, сол балаға мен мына кітапты беремін деп айтып қоямын да, көбейту жақты аяқта. Мына кітапты кейбір балалар бірінші алып қояды, кейбір балалар кешігіп алады. Осы кітапты алу үшін жарысады балалар. Міне, баланың қызығушылығын арттырып жіберу керек. Балаға сенім арту керек, асықтырмау керек. Сол кезде сіздерге жылдамдықтарыңызды кәдімгідей көтеріп жібереді. Ал енді не үшін бізге көбейтуді до автоматизма жаттауымыз керек? Мынау өте жеңіл жатталатын жол, өте қарапайым, өте жеңіл жаттап аласыздар. Енді 3-ші сыныптың қаңтарына дейін осында уақыт берілді ғой көбейту жаттауға. 3-ші сыныптың қаңтарында бағандап көбейту, бағандап бөлу деген тақырып басталады. Бағандап көбейту мен бағандап бөлуді көбейту жаттамаған балалар шығара алмайды. Қиын болады. Көбейтуді алдына қойып шығару керек болады да. 3-ші, 4-ші сыныптың балалары келеді, мысалы, көбейту жатталынбаған, бірақ маған бағандап көбейтуді, бағандап бөлуді үйретуім керек. Мен көбейту жаттаудан бастаймын.
Үшінші сыныптың балаларына мына көбейту жаттаудың именно екінің көбейтуіне прогон жасап аламын да, жасатқызып аламын да, үшінші сыныптан именно екіге ғана бағандап көбейту деген тақырып бет бар, соны беріп қоямын. Екіге ғана бағандап бөлу деген тақырып бар, соны беріп қоямын. Көрдіңіздер ме? Баланы оқыту қиын емес негізі, өте жеңіл. Біз балаға қажетті деңгейдегі тақырыпты көп көлемде, бала жаттап алғанға дейінгі қажетті көлемде біз өзіміз ұйымдастырып берсек, тауып берсек болды. Баланың алдында көп көлемде есеп болмай тұр. Сондықтан балалар қазір баяу болып тұр. Ал егер мысалы мына сенің атың жылдамдығы естіген кітаптардың барлығы қазір Каспий дүкенінде бар, оптым алса да болады. Бүкіл Қазақстанға біз қазір оптым жеткізіп жатырмыз, жаңа почтамен жіберіп жатырмыз. Балаларға бұлар жүйелі түрде, мысалы төменнен бастап жоғары жетектейтін жеңіл ретіп жасап қойғанбыз. Баланың қасында түсіндіріп отыратын мұғалімде қажет жоқ, ата-анада қасында отырудың қажет жоқ. Бас жағын бір түсіндіріп жіберсе, ары қарай өзі-ақ алып кететін көп көлемде практика бар. Балаларда осындай көп көлемде практика болмағандықтан балалар баяу болып қалып жатады. Негізі балалар жасақсы кеп тұр. Балалар осындай есептерге шөлдеп тұр екен. Қалай бізде мысалы Қазақстан Республикасы бойынша жан-жақтарға біз жіберіп жатырмыз ғой, қалай сыныппен алып бастаған кездегі мұғалімдердің эмоциясы, балалардың эмоциясы өте керемет. Осындай бір отзывтар күнде келеді бізге. Мынау кітапты алғаннан бастап қоңырауға шыққысы келмейді деп жатыр. Мысалы жылдамдығымыз артып кетті, балалар қуанып шығарып жатыр. Бір сондай бір ғажап кітап болып шыққан. Енді Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Осындай сенің атың жылдамдық есі деген кітаптардың авторы ретінде мені таңдаған үшін күнде мен шүкіршілік айтамын. Сондықтан іздеңіздер, тауып алыңыздар, жазыңыздар, пікірлеріңізді жазыңыздар. Осы YouTube арнасына тіркеліп алыңыздар. Қандай сұрақ естігілеріңіз келеді, міндеттерді осы тақырыпқа сөйлеңізші деп айтыңыздар. Сіздердің қойылған сұрақтарыңызға келесіде осындай подкаст шығады, мысалы мынандай тақырыпқа сөйлеңізші деп. Және бұл подкаст кімге қызықты болады деп ойлайсыз? Туыс-туғандарыңызға, сыныптарыңызға жіберіңіздер, бөлісіңіздер.